Бәріңізге сәлем қыздар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз ерекше тамақ жусайдан осындай ораманнан дайындайтын боламыз. Өте ерекше әрі дәмді болып шығады. Алдымен менің парақшама жазылуды ұмытпаңыз және қоңырау белгісін басып қойыңыз. Және видеоны соңына дейін қарауға кеңес беремін. Ендеше орамамызды жасауды бастайық. Салқын суымыздың үстіне 2 шай қасық тұзымызды салып аламыз. Жақсылап араластырып, алдын ала өлшенген ұнымыздың үстіне құйып қамыр илейміз. Суымызды осылай құйып отырып қамыр илейміз. Біздің қамырымыз кішкене бос болса, соңғы жағында аздап қана ұн салсаңыздар болады. Барлығын жақсылап иінін қандырғаннан кейін нанымыздың бетін жауып 10 минутқа тындырып қоямыз. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Бізде бұл жерде 300 грамм көк жуа, яғни жусай, барлығын алдын ала жуып дайындап қоямыз. Енді барлығын жақсылап, ұсақтап тураймыз. Барлығын турап алғаннан кейін үлкендеу табағымызға салып, енді біз 6 дана жұмыртқамызды қуыратын боламыз. Ыдысымызға майымызды аздау етіп құйып, жұмыртқамыздың барлығын саламыз. 6 жұмыртқамызды осылай піспей тұрған кезінде араластырамыз. Сіздің жұмыртқаңыздың майы көп болса, жұмыртқамызды бөлек сүзіп аламыз. Менде ішінде май болған жоқ, сондықтан да мен сүзіп алған жоқпын. Табадағы түрменен осылай көк жуаның үстіне салдым. Аздап су керек, суығаннан кейін саламыз. Енді үстіне 1,5 шай қасық тұзымызды және 1,5 шай қасық қара бұрышымызды саламыз. Тұзым бұрышын дәл осы мен салған сияқты қылып саласыздар. Одан кейін салсаңыздар дәмі шықпай қалады. Енді мен осы салмамның үстіне 6 дана картопты үккіштен өткізіп, үстіне салдым кішкене дәм беруі үшін. Барлығын жақсылап араластырдым. Енді міне қамырымды тыңғаннан кейін алып, тағы бір илеп жіберіп, 3 бөлікке бөлдім. Қамырымызды жайып бастаймыз. Жұп-жұқа етіп, өте жұқа етіп жайып аламыз. Жайып болғаннан кейін үстіне сұйық май жағамыз. Сұйық май жаққаннан кейін үстіне салмамызды саламыз. Біздің 3 нанымызға да салмамыз жетуі керек. Бәрін салғаннан кейін қолымызбен барлығын жұқалап жаямыз. Барлығын жайып шықтық, енді орама нанымызды ораймыз. Шетінен бастап жіңішке етіп орап шығамыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ерекше кешкі ас болар анық. Мантаваркамызды алдын ала майлап қойып, осылай саламыз. Бізде 3 лист шығады. Суымызды алдын ала қайнатып, 40 минут пісіріп аламыз. Міне қыздар, біздің орама нанымыз, жусайдан дайындалған орама нанымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді, отбасыңызды қуантары анық. Және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Алда көптеген рецепт шығарамын.